Шетелденде бірер ақпар, ақшы үкіметі Apple компаниясының смарт-сағаттарын импорттауға тыйым салды. Байден әкімшілігінің бұл шешімі сейсенбіден бастап күшіне енді. Ақш билігінің әрекетіне аталған компания қарсы шағым түсірді. Бұған дейін Massimo атты компания Apple-ды қандағы оттегі мөлшерін өлшейтін технологияны ұрлап, патентті бұзды деп айыптаған еді. Осыдан кейін технологиялық компания өткен аптада 9 және Ultra 2 сериялы ақылды сағаттарын сатылымнан алып тастады.